Армысыздар, құрметті телекөрермендер, эфирде ғаламтор бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Талшын Шәкіртхан. Біз сіздермен ғаламтордағы оқиғаларға қатысты пікірлерді талқылайтын боламыз. Семейліктердің ойы қандай, соны бірге білейік. Ал бағдарламамызды ұрлық тақырыбымен қозғайтын боламыз. Ұрлық түбі қорлық екенін барлығымыз бала кезімізден естіп біліп келеміз. Алайда ұрлық жасауға талпынған 45 жасар қала тұрғыны бұны ұмытып кеткен тәрізді. Так, вот, 16:04 она зашла, смотрит кофты. Подошла к спортивкам. Кадрге түсіп қалған 45 жасар әйел пакетке киім-кешекті салып, тыныш қана оқиға орнынан кетіп қалды. Бұндай жағдайлар қайталанбас үшін не істеу керек екен? Бәлкім, қатаң жаза тағайындау керек пе екен? Видела платье, которое ей приглянулось. Снимает ее с вешалки, прячет вешалку и прячет это платье непонятно куда, сворачивает, то ли в живот, то ли в пакет, то ли под рубашку. Сдергивает кофту. Сейчас. Вот, снимает кофту, также ее сворачивает, прячет в пакет или в сумку. Өте ыңғайсыз әрі ұят жағдай. Осындай талқыға түспес үшін жаман әрекеттен алыс болайық. Өзгеге де, өзіңізге де ауыртпашылық артпағаныңыз жөн болар. Қаламызда көптеген абаттандыру жұмыстары жүргізілуде. Мәселен, Сәтбаев көшесіндегі жағалауда қоқыстар тазаланып, көгал себілуде. Естеріңізге сала кетсек, бұл жағалауды елдің басқа аймақтарынан сый ретінде қалпына келтіру керек еді, бірақ пандемия демеушілердің жоспарын өзгертіп жіберді. Десе де, біздің әкімшілік бұл жұмысты өз қолдарына алуды жөн көрді. По набережной Сәтбаева идет очистка мусора. Второе сентября. Побелка деревьев. Қазір жағалауды қалпына келтіру жұмыстары қызы жүріп жатыр. Қала тұрғындары жағалаудың осы бөлігі ретке келтіргеніне өте қуанышты.
Восход ауылының тұрғындары Олеся есімді қызға алғыс айтады. Белгілі болғандай, бойжеткен Рудная көшесінде орнатылған ойын алаңын сатып алған. Келесі бейнеде қаланың қамқор тұрғыны демеушілік еткен алаң. Біздің қала ең әдемі деген қалалардың қатарына енуге де көп уақыт қалған жоқ. Еліміздің басқа аймақтарынан бюджетке бөлінген қаражат есебінен көп деген аула алаңдары. Ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай қаланы сыйлық ретінде қалпына келтіруде. Мысалы, жаңа аулалардың бірі осылай көрінеді. Бұл бейне жазбаны Аймауытов көшесіндегі 84-б үйдің тұрғына түсірген. Аула толығымен жаңартылғанын көре аласыз. Әпкеншектер, орындықтар, және баскетбол шеңбері сияқты кішігірім архитектуралық нысандарды орнату жұмыстары басталды. Бейне жазбада осындай жұмыстар көрші аулада да жүргізіліп жатқандығы көрінеді. Нұрсұлтан Жидебай велошеруіне қатысушылар Семейге келді. Естеріңізге сала кетейік, велосипедшінің веломарафоны 2-ші қыркүйекте елордадағы Абай ескерткішінің алдында басталған. Семейге келгеннен кейін спортшылар Абай Құнанбаевтың ескерткішіне қойып мәдени орындарды аралады. Велошерудің өзі Жидебайдағы Абай Шәкәрім кесенесінде аяқталды. Қарағайлы шағын ауданының тұрғыны асфальттан жылан тапты. Бұл видео Инстаграм әлеуметтік желісінде дәлірек айтсақ, жаңа ақшам ауданға арналған топта жарияланған болатын. Сірә жылан жылдан өтіп бара жатып, көліктің дөңгелектерінің асына түсіп кетті. Бұл видео ғаламторға тез тарап кетті. Жылан дене тіркендіретін жануарлардың бірі болғанымен, бұны қарап жүрегінде ауырып қалады екен. Бауырмен жорғалаушылар мен басқа жануарлар енді көлік доңғалақтарының асына түспейді деп сенеміз. Қаламызда оқиға да көп, тұрғындар пікірі де жеткілікті. Олай болса, күніміз жағымды жаңалықтарға толы болсын. Өздеріңіз байқаған қызықты оқиғалар, күлкілі жағдайлар, бір сөзбен айтқанда өмір шындығы жайлы бейне көріністеріңіз болса, бізбен бөлісіңіз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.